Сәлеметсіз бе? Аяушан, жақсы болды ғой келгенің. Қандай жақсысың өзің, дәл келдің. Рахмет. Тағы да бір тамаша ойда отырмын ғой. Қандай? Қандай дейсің бе? Менде ой көп қой. Соның бір қазір ең басты бір мәселе той туралы болып тұр. Той туралы пікір көп. Той көбейіп кетті. Бәрі кредит алып той жасайды. Содан кейін барып күндерін көре алмай үкіметтен, анадан, мынадан көмек сұрайды. Иә. Тойды азайту керек, тойдың тіпті керегі жоқ деген сияқты пікірлер болып жатыр. Ал енді мен отырмын, қазақтың тойы, қазақтың өмірі тойсыз болмайды. Қазақтың тойы ол өзінің өмірінің көрінісі, сабағы, білім бәрі дәрежесі. Бірақ тойдың мағынасын, өту жолын өзгерту керек сияқты. Өйткені бұрын талап басқаша болды тойға. Ал қазір мүлдем басқаша. Бұрын талап бүкіл ауыл болып келеді деген сияқты. Қызықтайды. Ол той оның әрі конференциясы, әрі съезі, әрі қаншама мәселелер шешіледі. Сол бұрынғы тойлар өте сабақ той болды. Ал қазіргі тойлар 100-гісі, 500-гісі деп шақырады, кредитті алады. Содан кейін өмір бақи кредитін төлей алмай, жаңағы үйленген жастарымыз ажырасуға дейін барады. Ананы сен, мынаны мен деген сияқты. Сондықтан той деген үлкен бір ойландыратын, толғандыратын, шешетін бір мәселе болып тұр. Шешімін табу керек қойдың. Ал оған білім керек. Тағы да білімсіздік болмайды. Иә. Міне менің Аяужан, мен айтайын дегенім, қазір тойда тамададырдан басқа жетісетін адам жоқ. Келетті бір-екі ал фонограммамен айтама, сосын ақшасын сыпырып миллиондап алады да кетеді, жоқ болады, мәз өзгереді. Ал ана кісі қала береді кредитқа барып. Содан кейін ертеңгісінде жастарың ажырасуға дейін барады. Немесе сенікі сондай берді, менікі мынадай берді деген болады. Ол бүгінгі заманға тіпті керек емес нәрсе. Бұл той тіпті адамның дамуына, мынадай тамадалардың өткізетін адамның дамуына кедергі жасайтын той. Кедергі. Мен де көп көрген кісімін ғой. 85-ке келгенде мен не көрмедім. Мен өзімді сан той өткіздім. Сан той. Бірақ менің кезімде тамада болып миллиондап, 100 мыңдап ақша алған жоқпыз. Бізге берсе бір орамал беретін. Бірақ тойды өткізіп өзіміз мәз болып қызықтап. Біз тілімізді дамыттық тойда, өнерімізді көрсеттік. Өнерімізді сатқан жоқпыз, фонограммамен өлең айтып, давай маған миллион деген жоқпыз. Қазір менің ойымша, менің пікірімше, тамада деген әркімнің өзінің үйшінен, туыстардан өнерлі адамдар болу керек. Ол біздің дамығанымызды көрсетеді, дамығанымызды. Оның өнерінің дамығаны, әлгідің ой өрісінің дамығаны, тіпті ақша үшін емес. Сол үйдің өзінің ақсақалы, сол рудың өзінің той ағасы болатын білімді кішісі, кісілерді күтетін, әлгі той тіректері деген сияқты жастары сыйлай білетін. Содан кейін құр бет алдына әлгі ананы, мынаны бұрын мысалы анау бірдеме беріп жатса, оған зәрулік болды. Қызық көрді. Ал қазір зәру жоқ, анадан алған, тойдан алған ұсақ түйекті қайда тастарың білмейсің. Оның қажеті жоқ. Ал ақша. Оны енді сондықтан тойға үлкен ой білім керек болып тұр. Осының сценарийін, тойдың барысын жазатын дұрыс адамдар керек, дұрыс өткізетін. Сосын бір тамадан шақырма керек. Қазіргі әртістер тек қана осы той арқылы байып жүр. Енді олар басқа... Өлеңді қазақта өлең айтпайтын кісі жоқ. Бір ауыз өлең айту елдің бәрінің міндеті, айта біледі.
соны өзімізден өлең айтқызбай барған кісі жеп арағын ішіп бірін не боқтап не қойып солай әлгі беретін ақшасын беріп кете барады. Той иесі мәз болады, ақшасын жинап алып, тамада одан да мәз, миллиондап, бәлен жүздеп ақша алып, сосын керемет екен деп ол тамада ойлап қалады, мен керемет екен деп. Ол керемет емес, тойдағы отырған кісілер, тойдың әсеріменен кейбіреуі қызықтайды, кейбіреуі ұйықтап атады, кейбіреуі өсек айтып атады, кейбіреуі төбелесіп атады, кейбіреуі боқтасып атады. Ондай тойдың қазіргі заманға ешбір қажеті жоқ. Білімді, дұрыс адам, дұрыс сөйлей білетін, дұрыс күле білетін, дұрыс әзіл қалжың айта білетін, қазақтың дәстүр салтын жеткізе білетін, дұрыстап, құдаларды риза қылып, қалжыңдаса білетін той болу керек. Ал ол үшін кәдімгі сол той жасайтын адамдар қандай тамадан шақырам, оған қанша миллион берем демей, өздері дайындалу керек. Сол тойдағы киетін әдемі киімдерін, сол тойдағы сөйлейтін сөздерді, қалжыңдарды, әлгі құйрыққа асату бар, әдемілеп асатып. Не болмаса, ойнайтын ойындар бар тойда, соның барлығы біздің қазақта бос тек ештеңе болған жоқ, соның бәрі сабақ. Ал қазір ол жоқ. Тамада өзінің фонограммасымен бір-екі өлең айтады, не болмаса бір анайы бірдеме әзілдерін айтады, сосын қарындарын салқылдатып, кейбіреулер секіріп билейді, сосын ойпырмай, той болды, жітті кетеді. Ол кімнің тойы, қайда болған той? Міне осы тойға түбегейлі өзгеріс керек. Ал қазақтың тойы, таусылмасын деп айтпайын, қазақтың тойы жаңарсын, жаңғырсын, бұрыннан қалған дәстүрді жоғалтпасын. Соны бірақ жаңғыртып, әдемілеп, өздері де әдемі болып, тілдері анайы болмай, тілін дамытып. Қазіргі жастарда жоқ емес, жақсы сөйлейтіндер, әдемі жастарымыз. Сондай той бола берсе, біздің қоғамның түзелуіне, адамның байып кетуіне, шыңдалмауына. Ал енді менің айтайын дегенім, мына неге сияр ма екен, мына тақырыпқа? Тұсаукесер. Тұсаукесер деген қазақ үшін тіпті керек. Ол баласының тұсауын кесеу, күрмеуіңді шешейін, тұсауыңды кесейін дейді. Өмірге жолдама берген сияқты. Дәріптейді, ана бала оны сезінеді. Кішкентай бала өзі сезінеді, бір дәрежеге жеткен, оған аса қатты шығын кетпейді. Сондықтан шығын үшін емес, құрдар ақылық бет алдың мазақ болу үшін емес, саналы, тәрбиелі, кәдімгідей білімді, сосын сөз өнері жетілген, сыпайы, өзіңді, өз қазақ осы деп қазақты көрсе алатын тойда жасау керек, соны үйрену керек, соған тырысу керек. Мен сол жағын ойлап отырмын. Жақсы екен апа ойыңыз. Менімен келісесің бе? Келісемін, өте келісемін. Айтып отқан ойыңыз өте қазіргі кезде менің ойымша өте обсуждениеға берілу керек. Енді үйлену тойында тіпті де керек емес. Қайдағы жайдар керек жоқ бірдемедегі тығындап, ананы әкеп отырмын, мынаны әкеп отырмын, ойпырмай деп. Оның керегі жоқ. Бастарында олардың пәтерлері жоқ, ананы қоятын жерді жоқ. Шашыптеу. Сосын мен қатырдым, ойпырмай, ананы кішкене ашық көзбен қарау керек қой, мимен қарау керек. Ол керегі жоқ нәрсені жастарға беріп, ертең ол басқа қалаға көшеді. Сонда ешкім қазір әлгі 40 жылғы көрпе жастықтарын недерін деп жүрмейді, жаңғырып отырған. Киім де өзгеріп жатыр. Заманнан қалмау керек, сол өзгеріспен жүріп. Сонда бұл да жаңғырудың бір түрі, бір белгісі, жаңарудың белгісі. Өте келісемін сізбен апа. Көп айтатын. Мен қазір тек жай бер жағын ғана айтып отырмын. Енді осы тақырыпты айтып отырсам деген ойым бар. Ал енді тойды өткізу, оны кім өткізеді? Тек қана сол әулеттің өзінің достары ғана. Ал оған келетін адамдар
Тіпті бар ғой, 40-50-ден аспау керек. Бет алды кісілердің барлығын қай тойға барғанында білмей қалады, немене дегенімді, сосын оның не үйін білмейді, не күйін білмейді. Әйтеуір той, шет-шет, сосын анай сөйлейтіндер көп. Әй, жаным жік көріп тұр. Ол қандай той? Ешқандай анайлық болмай, мәдениетті түрде, әдемі, сыпайы. Содан кейін ертеңгі күнін ойлайтындай ғана. Тіпті 20 кісі болсын, 30-40 кісі болсын, ет жақын, жан ашып, білімді адамдармен ғана. Дұрыс сөйлей білетін адамдармен. Анау анайы билейтін күнде керегі жоқ. Кәрі кісі болсын, шал болсын, кемпір болсын, билесе де әдемі билесін. Дайындалсын сол тойға. Сосын барлығы да біздің қара жолғардың бәрін ойлап тапқан өзіміздің қазақтарды ғой. Соның бәрін әдемі билейді ғой. Ал қазіргілер бүйтіп шығады да, жат өзің жаласың. Ана қарнына қарамайды, несіне қарамайды, оның бәрі билемес. Оның бәрі жат, мен өзім жалып отырамын. Билесем дұрыс билеймін. Ал енді маған жараспай тұрса, сондықтан тілін түзеу керек, қалай сөйлейтінін, сосын қозғалысын түзеу керек, қонақты күтуін сөйлеу керек. Бұрынғы әзіл қалжыңдарды білу керек, аналылықты жібермеу керек. Өте дұрыс апа.